Экологтар ертеңгі ұрпақтың келешегін ойласа, құйылған қоқысты іріктеп, өңдеуге тиіспіз деп дабыл қағуда. Мамандар шіріп артынан жерге сіңіп жатқан қалдық топырақты ластап жатқанын айтады. Ал оның зардабын ертең бәріміз тартамыз. Көрінген жерге қоқыс төгіп кететін коммуналдық мекеме көліктеріне де GPS орнатып, қадағалау керектігін ұсынуда. Жақында қоқыс үшін тариф екі есе өсуі мүмкін. Аузымырдан шығып толып тұрған Астана полигонына қаладан тәулігіне 1200 тонна қалдыға келінеді. Бірақ оны өңдеуге жалғыз кәсіпорын үлгермейді екен. Өңдеуші зауыт 2012 жылы салынғанда Елордада 700-800 мыңған адам тұрған. Кәсіпорын тек осынша абоненттің қалдығын өңдеуге шамасы келеді деп отыр мамандар. Қоқыс өңдеу барысы өте төмен, оны жасырмаймыз. Қаладан тәулігіне шығарылатын 1200 тоннаның барлығы бір жерге төгіледі. Бірақ өңдеу мүмкіндігі айына 200 мың тонна ғана болатын зауыт оның барлығын өңдей алмайды. Оның үстіне Елордада қоқыс іріктелмейді. Қазір құрылыс қалдықтары ғана белгіленген аумақта бөлек төгіледі. Басқасын арнайы көлік полигонға әкеліп бір жерге төге салады. Оның ішінде тамақ қалдығы да, әйнек те, ағаш та бар. Әсіресе целлофан жан жаққа ұшып, ыбырсып жатқаны. Бәрінен бұрын іріп шіріп қара топыраққа сіңген қалдық жер астындағы суға қосылады. Нағыз қауіп осы да дейді мамандар. Міне әрбір 20 секунд сайын арнайы көліктер ағылып келіп жатыр. Ол көліктер не әкелмей жатыр. Бұл жерде де оны ешкім іріктемейді, іріп шірейді. Топыраққа сіңіп, жерасты суларына қосылады. Сосын біз ішеміз оны. Балаларымыз ұрпақсыз, өміріміз қысқа болмасын десек, Жапония, Германиядағыдай әртүрлі пакетке іріктеп салуға үйренуіміз керек. Экологтар әр жерге қоқысты төгіп қашып кететін тұрғындарды жазалау керек деп отыр. Ол үшін әсіресе қоқыс шығару қызметін ұсынатын жеке компаниялардың көліктерін арнайы құрылғымен бақылаған жөн дейді. Астана тұрғындары қоқыс үшін әр адамға 190 теңге төлейді екен. 4 жылдан бері тариф өзгермеген. Коммуналдық қызметке талапты күшейтіп, жұмысты жақсарту үшін төлемді екі есеге дейін көбейту керек деп отыр. Қазір нақты төлем құнын анықтау үшін барлық шығындар есептеліп, сараланып жатыр екен. Айзат Тұрғынбекқызы, Темірлан Нұртаза, КТК Астанадан.